Қазақмыс тобының энергетикалық қызмет делегациясы кезекте техникалық аудит өткізіп, өндіріс алаңындағы үздік энергетиктерді марапаттау мақсатында шығыс түсмет өнеркәсібіне атбасын тіреді. Қазақмыс қарамағындағы барлық кәсіпорындар энергетиктерді арасында техникалық аудит өткізіп отыру туралы шешім 2012 жылы қабылданған болатын. Компанияның бас энергетигі айтқандай, бұл аудиттердің мақсаты игі тәжірибемен алмасу. Когда ты каждый день ходишь. Жұмысқа күнде келген соң кемшіліктер көзіңе көріне бермейді. Басқа адамдар келсе, сен айлап аңғармаған қателіктермен ақауларды көреді. Бүгін осы кемістіктерді көріп, сол туралы әңгімелесуге болады. Бұл тексеріс емес, кейін шара қолданатын комиссияда емес. Бұл өзара тәжірибе алмасу. Можно увидеть, можно об этом сказать, и при этом не боясь понесения наказания. Өз ісінің білгірлерін таңдау мақсатында арнайы сауалнама парағы әзірленген. Онда жүктеме жүйесі, техника қауіпсіздігі стандарттары мен талаптары, электр қауіпсіздігі және энергетиктер қызметінің өзге де қыр-сырына қатысты сұрақтар қамтылған. Сауалнама әңгімелесу түрінде жүргізіледі. Үздік энергетик мамандарға Қазақмыс корпорациясы басқарма төрағасының мақтау қағаздары мен бағалы сыйлықтармен марапатталады. Шығыстағы аудит нәтижесі бойынша үздік деп танылған 3 энергетиктің бірі Алексей Зенцов. Возможно, даже почаще такие беседы проводить. Мұны жиірек өткізу қажет шығар, өйткені ол бізге көп нәрсе береді. Ақыл кеңес айтылады. Өзіңнің қателіктеріңді, бір нәрсені бұрыс істегеніңді мойындайсың. Сол білімді өмірде пайдаланасың. Делал неправильно. Почерпываешь с этого знания. Бас энергетик атап өткенде әрбір жаңа аудит өткен сайын өндіріс мәдениетін өзгертуге деген талпыныс байқалады. Ал компания мамандары арасында өзара тәжірибе алмасу дәстүрімен үздіктерді қауіпсіздік талаптарын сақтағандарды марапаттау, ақыл кеңес беру кәсіпорындағы қауіпсіздікті қамтамасыз етудің маңызды элементіне айнала бастады.